Қайырлы күн достар. Бүгін түрік халқының сүйікті тағамдарының бірі жасымық сорпасын дайындаймын. Мен де сүйіп ішемін. Сонымен қоса бұл сорпаның пайдасы өте мол. Видеоны соңына дейін көріңіз. Ең алдымен қазанға сұйық май құйып қыздырамыз. Ұсақтап туралған пиязымызды салып 1 минуттай қуырамыз. Одан соң ұсақтап туралған сәбіз, картопты салып 2-3 минуттай қуырып аламыз. Дәміне қарай тұз, томат пастасын салып, жақсылап араластырамыз. Араластырып, бетін жауып, 2-3 минуттай қуырамыз. Содан соң жуылған жасымықты, 2 стақан жасымықты саламыз. Көкөністерімізбен араластырып, қара бұрыш немесе қызыл бұрыш салсаңыз болады. Араластырып, бөлме температурасындағы салқын суымызды құямыз. Су ыстық болмауы керек. Салқын суды 2 литр су құямыз. Араластырып, бетін жауып қайнағанын күтеміз. Міне қайнай бастады. Енді бетіндегі көбіктерді алып тастауға болады. Ол міндетті емес, бірақ алмасаңыз да өзі тарап кетеді. Бетін жауып, орташа отта 20 минут қайнатамыз. Жиырма минуттан соң отты өшіріп, міне біздің сорпамыз дайын болып қалды. Барлығы толығымен піседі 20 минуттың ішінде. Енді бізге блендер қажет болады. Осылай блендермен барлығын біркелкі болғанша езіп шығамыз. Яғни бізге суп пюре сияқты езіп шығуымыз керек. Не осындай суп пюре жасаймыз. Барлығы біркелкі езілуі қажет. Біздің жасымық сорпамыз дайын болды. Беретін кезде қызыл бұрыш сеуіп, лимон шырынын сығып берсе өте дәмді болады. Мен солай ішкенді ұнатамын. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Осы рецептпен жасап көріңіз. Сізге ұнайды деген ойдамын. Ас болсын.